Комедия ол күлдіру, сондай ақ күлдіре отырып көрерменге ой салу. Кеңес кинематографтары сықақ жанр арқылы қоғам тынысын, халықтың мұң-мұқтажын экранға жақындатты десек болады. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымы Кеңес қазақ кинокомедиясының ішінен ойып тұрып орын алған «Тақиялы періште» фильміне арналмақ. 1968 жылы таспаланып, 1969 жылы тұсауын кескен Шәкен Айманов туындысының тарих мен тағдыры туралы не білеміз? Ендеше 1 сағат 37 минутты құрайтын картинаның қызыққа толы хикаяларын бірге тамашалайық. Маманның байыған аты «Тақиялы періште». «Тақиялы періште» бұл шежірелі кадр, бұл ескірмейтін лента, бұл көркем дүние, бұл біздің кино. Бүгінде Шәкен Айманов таспалаған фильм қазақ комедиясының биігінде тұр. Тіпті «Тана ана» мен «Тайлақ бейнесін» қалың көрермен сағына еске алады десек өтірік емес. Еңбектеген сәбиден еңкеген қарияға дейін сүйсіне қайталап көретін туындыға биыл 49 жыл толмақ. Қанша уақыт өтсе де халық пен ұрпақ санасынан кетпеген кинокартина отандық кино өндірісінің алтын жауһары. Жалпы «Тақиялы періште» деген кезде сол кездегі сол Шәкен ағамның түсірген фильмдерінің бәрі өзі келе қалады. Өйткені «Тақиялы періште» бүкіл қазақтың жүрегінен жол тапқан жаңағы біздің қазір классикалық дүниеге айналды ғой. Шәкен ағамыздың буынының сол кездегі жасаған туындылары біздің қазақ киносының классикасы. Ол солай қалады, тарихта солай өзі аталып та жүр. Айта кетейік, «Тақиялы періште» фильміндегі әзілге толы сценарийді Аймановтан бөлек Яков Зискинд те жазған болатын. Қаламгер мен киногеройын камераға бейнелеген оператор Марк Беркович. Ал комедиядағы ырғақты көңілді әуендер атақты сазгер Александр Зацепиннің қиялынан шыққан дүниелер. Бұл фильмді жас кезімізден көреміз, әлі де көреміз, және де оны жүзі көрсең де бір жалықпайтын. Әмина апамыздың қылықтары, тіпті анау Әмина апамыздың ғашық жігіті бұрынғы келіп, ол кісінің мәдениетті түрде ол кісіге тағы да бір ыстық ықыласын, ниетін білдіруі. Қазіргі күні жаңа махаббат жоқ, махаббат жоқ дейтін жастарға сол киноны көру керек. Ол махаббат өзіңнің жүрегіңде болмаса, әрине ол қайдан болады? Біз өзіміздің махаббаттың не екенін мәнісін білмей, махаббат жоқ деп айтамыз. Ал бұл жерде тағы да сол үлкен кісілердің сол түкпірінде, жүрегінің түкпірінде, санасында қалған бір әдемі, бір махаббатты тағы көрсетеді. Ол да бір тәрбиелік мәні зор. Өз сүйгендеріне қосылып, бақытты өмір сүрсін. Бүгінгі күні тіпті маған айтады, сенің күлкің Әмина апаның күлкісіне ұқсайды деп. Енді ашық, ақ жарқын күлкі ғой енді ол. Мен айтамын, енді Әмина апа құсап, бәріміз шын жүректен, ақ жүрекпен күлу керек қой деп. Әмина апаның ана медеуге барып, айдаладағы бір орыс қыздың жаңағы жарысқа қатысып, соған айқайлап, кіміңіз болады нағыз десе, келінім деп қояды. Сөйтсе, қайықта ол орыс емес па десе, мейлі маған бәрібір дейді. Жаңағы бұл жерде тағы да кім болса да, қандай ұлт өкілі болса да, адал жар болса екен деген тағы да бір бұл жерде сондай бір түсінік тастайды. Фильмнің сюжеттік желісі мен мән мазмұны бәріне мәлім. Кинолента басы мен соңы мейірімді ананың аңғалды ақкөңіл баласына келіншек іздеумен өрбейді. Ешбір жанға соқтықпай өз-өзімен жүретін момын әрі тұйық тайлақты танана еркелетіп періште деп атайды. Алпамса денелі кеңпейілді жігіт расында періште десе періште еді. Ұлының бойдақ ғұмырына балта шабуды көздеген тана Әмина Өмірзақова ауылынан арнайы Алматыға келеді. Міне осылайша тайлақтың қыздармен танысу операциясы басталмақ. Анасының бұл қылығы жанына жақпаса да ол үшін жер бетінде өзінің туған шешесіне тең келер әйел азаматы жоқ. Бір-біріне деген махаббаты шексіз. Ана мен бала оқиғасы баяндалатын кинокомедия осы іспетті эпизодтармен жалғаса бермек. Менің түсінігімде ананың балаға деген ессіз махаббаты, және де ол тағы да балаңыз 50-ге келсе де, 60-ға келсе де, ол бір сол кішкентай ғана періште болып көрінеді көз алдында ананың. Сыйластық, сүйіспеншілік, басқа ұлт өкілдерімен де біздің туысқандық қарым қатынасты көрсетеді, өзіңіз байқасаңыз. Бұрынғы идеология енді сондай бір
адам жатырқамайтынды, қазақтың кең пейілділігі, қонақ жайлығы, соның бәрі көрсетілген, бірақ сол жерде тағы да дәстүрімізді де, салтымызды да көрсетіп өтеді. Барлығын қамтыған. Апамыздың ақ көңілділігі, ауылдың апаларының жаңағы жүректерінің тазалығы, сенгіштігі, ол тағы суреттелген. Біздің жаңағы осы тақиялы періштенің ремейгі жасалып жатыр. Мысалы, 2-3 режиссерді білем, осы тақырыппен ауырып жүрген, яғни әлгеше, мысалы, осы тақырып күн тәртібінде тұрған сияқты. Себебі қазақ жастарының тұрмыс құрмауы, көп деген қыздардың, мысалы, жасы келсе де тұрмысқа шықпауы деген сияқты мәселе. Қазақ қоғамында бар құбылыс, мен соған байланысты осындай фильмнің жаңа варианты, яғни басқа осы заманға сәйкес варианты түсірілу керек деген сияқты, сондай сұрақ әлде де тұр, мысалы, қазақ киносының алдында. Қайсы ол? Кел, байқанда. Басқа біреуі табылмай ма? Шәкен Аймановтың бұл енді кинода үлкен бір жетістігі десек болады, үлкен бір белесі десек болады. Себебі қазақ халқы, жалпы білесіздер ғой, 20-шы ғасырдың басынан бастап неше түрлі қасіретті басынан кешірді. Революцияны кешірді, репрессияны кешірді, аштық кезін, соғыс кезі болды. Соның бәрінде де қазақ халқының еңсесі көтерілмей қойды. Яғни үлкен бір күйзелісте жүрді де, одан кейін қазақ халқының бүкіл интеллигенциясының басын қырқып, тек қана жаңағы коммунистік партияға басын сұлғитын интеллигенцияны ғана қалдырды. Жалпы жігерімізді әбден мұқалтты, намысымызды аяққа таптады деген сияқты. Сондай кезде мысалы біздің басымызды көтеріп, өз-өзімізге қарап, жан дүниемізге үңіліп, бұдан кейін барып жалпы көңілді жүру, көңіл көтеру, халықтың еңсесін көтеру керек болды. Мен сондықтан да осы фильм ең алғашқы қазақтың комедиясы, яғни Шәкен Айманов халықтың көңілін көтергісі келді. Ол көңіл көтеру тек қана жаңағы жалаң өлең айтып ыржаңдап тұржаңдап емес, бұл жерде яғни белгілі бір социалдық үлкен проблеманы көтереді. Дастархан басында да тақиясын шешпейтін тайлақ образы көптің көңілінен шыққаны рас. Сондай-ақ география пәнінің мұғалімінің бір сарынды қарапайым өмірі, көркем мінезі кейбір жандарға үлгі болғаны шындық. Алайда бойындағы шектен тыс ұялшақтығы серінің көптеген мүмкіндікті осынан шығаруына себеп болады. Бірақ тақиялы періштенің басын айналдырып, тұрмысқа шығуды көздейтін қыздар да жоқ емес. Сондай сылқымдардың бірі сыра сатушы Алтыншаш. Тотыдай түрленіп, еркек кіндіктінің назарына іліккен бикештің образын бәрі беске білетін болар. Көздерден көздер қызғанған, қош ес бұл гүлдер ай, гүлдерден салғын із қалған. Күндер ай, күндер ай. Тайлақтың соңынан бір жүретін қыздар болды ғой. Тайлақтың таңдауынан бөлік, мен саған келіншек боламын деп қаншама басын айналдырғысы келген келіншектер. Солардың бір ойы ретінде бұл бір әзіл ән болды. Ол әннің де өзінің бір қызығы бар, жаңағы өмірден алынып тұрған дүниелер ғой. Кейде бір жақсы көрмейтін адамды мен саған өзіме қаратамын деп әлек болатын әйелдерге бір сабақ ретінде болған болу керек ол әннің өзі. Ал негізінде махаббат сатып алынбайды да, ол алданбайды да, ол арбанбайды да деп ойлаймын. Ұнаймын ба? Ұнайсың. Бірақ мені қарапайым мұғалім деп менсінбейме деуші едім. Ал сен қол жетпейтін қорғысындайсың. Тақиялы періште фильмі өзінің танымалдылығын келін іздеп жүрген ана жайындағы қызықты оқиға желісімен ғана емес, кинода қолданылған әуендермен де танымал болды. Мәселен, Александр Зацепиннің «Текуда Одиссей» әні ән сүйер қауымның көңілінен шығып, тіпті сөзін өзгертіп шырқаған әншілер де бар. «Текуда Одиссей, ажыны Одиссей, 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 милый Одиссей, милый Одиссей, шла бы ты домой, Пенелопа». Бұл әнді мен репертуарым алуымның өзі, естеріңізде болса менің сол жеке концертім ретро әндердің жинағынан болды. Барлық айтып отырым ғой, 70-80 жылдарғы әндердің, қазақ композиторлардың әндерінің көбісі лирика. Негізі қазақтың махаббатының өзі лирика ғой. Сосын арасына тағы да бір көңіл көтеретін ырғақты әндер керек болды сол жылдардан. Сосын біздің сүйікті тақиялы періштеде жақсы әзіл әндер бар ғой, содан бір алайық. Сосын және менің жаңағы бишілерімде
бір қызық постановка қояқ, лирикаға шомалып отқан, махаббатқа шомалып отқан көрерменді бір әзіл махаббат әніменен жалғастырайық деген бір идея түсті. Оның идеяның ортаға салған біздің сол концерттің режиссері Сағатбек Қалиев. Сонымен осы ән сол концертке мен репертуарыма келді. Сол орындап шықтық. Шәкен Аймановтың туындысына түскен кейіпкерлер күніне болмаса да аптасына 25 сомдарын қалталарына салып отырған. Сондай-ақ фильмде төбе көрсеткен қыздардың тең жартысы тегін түскен. Режиссер Айманов қосалқы рөлдегі жандар таңдауда арнайы кастинг ұйымдастырып бас қатырмаған. Киногер керісінше киноға түсуді армандаған арулардың бетін қақпай, камера нысанына ілінуіне себепкер болыпты. Коммунистік партия қазақ халқына мынандай талап қойды. Яғни сіздер қойды көбейтесіздер. Жастарымыз қой бағу керек, жұмыс істеу керек, яғни ауылда тұру керек қазақтардың көбісі. Білесіздер, мысалы, Алматыда қазақтың саны өте аз болды. Біздің қыздарымыздың көбісі, мысалы, сол жаңа үстіне пуфейка киген, үстіне жаңағы қойшының тонын киген, кейде кейіпте қалып қойды, бастарында орамал. Бүкіл сұлулығын, мысалы, олар көрсете алмады. Кәдімгі жеңіл көйлекпен жүріп, сондай бір жаздық табиғаттың сұлулығымен ұласатын сондай бір әсем денелерін көрсете алмады да. Ал енді ең алғаш осы қазақ қыздарының ішінде да керемет сұлу екендігін көрсеткен фильм осы. Мына қыз барса қайтеді? Бір ай қанба, ол жет сабақтан қорызды. Иә, сен ойлағаны би қана. Ойлағаны би дейді, жарамайды. Жоқ. Әрине, Амина апайдың жаңағы, өзінің жаңағы ертеден келе жатқан келін туралы ұғымы бар. Ол енді ерте дүниенің анау 20-шы ғасырдың басында туған адам ғой енді. Егер фильм бойынша қаланың қыздарының жаңағы осындай кейіптегі қысқа көйлек, шаштарын қиған, көздерін бояған, аяқтарында ештеңке жоқ, тіпті кейбіреулер жартылай жалаңаш билейді, ол төбе шашы түктіреді мысалы. Бірақ сонда да мысалы қазақтың сондай әдемі қыздары, қала мәдениетін игерген қыздар бар екен мысалы сол кезде. Жалпы біздің қазақтың өзінің ауылдық жерде тұратындардың өз білген жоқ. Сол кадр мысалы үлкен әсер етті қазақтың жастарына. Айта кетейік, Шәкен Айманов актер, режиссер ретінде қазақ кино саласында өзіндік қолтаңбасын қалдырып кеткен тұлға. Фильмнің бағын ашатын режиссер мен сценарийден бөлек дарынды актерлер екені сөзсіз. Ендеше туындыдағы басты кейіпкерлерге қысқаша тоқталып өтсек. Танапа, Әмина Өмірзақова. Жоқ. Жалғыз басты еркектің сәні болмайды. Қасында шешесі, ең құрығанда бір шегі басы болу керек. Тайлақ, Әлімғазы Райымбеков. Сендей шеше бүкіл дүние жүзінде жоқ. Айша, Шолпан, Алтайбаева. Тағы біреуі мен анықтану бөлімінде істеймін, жөн сілтеуге әзірмін. Алтыншаш, Райса Лунеева. Жарды арман етпейтін әйел бар ма? Өмір солай. Нияз Әли Исмайлов. Екі жарды бірге бір бүтін болса қайды. Сонымен жоғарыда есім аталған актерлік ұжым Тақиялы періште туындысына қалай келді? Олардың әсіресе Аймановтың көзіне түсіп, режиссерді тәнтеткен қасиеттері қандай? Музыкалық комедияға түскен көзі тірі өнер иелерінің айтуынша, бұл фильмге ешқандай арнайы кастинг ұйымдастырылмапты. Қоюшы суретшінің көңілінен шыққан дарындар бірден фильм әртісі ретінде бекітілген. Арнайы фото, видео сынақсыз ақ талантты көзінен таныған Аймановтың актерлер таңдауда еш қателеспеген аңғаруға болады. Мен енді актер емеспін, ауылда қазақша күрестен жүріп, Әзірбайжан Мәмбеттің көзіне ілесіп қалдым. Ол кісі «Ән қанаты» деген фильм түсіреді екен. Сонда Қажымқан атамыз сомдау керек болды. Соған шақырып, Күйік деген жерде оңтүстік Қазақстан жерде түсіп жатырек. Шәкен аға көркем жетекші болған екен сол кезде. Сол жерде Шәкен ағамен таныстық. Түсіп болғаннан кейін енді елге қайту керек қой. Елге келіп, студияға кіріп, ақша берсе, тиын тебенін алып, елге қайтайын деп келсем. Дәліздің анау басында Шәкен аға тұр екен, шақырды Айбер кел деп. Мен бардым, кабинетке кір деді, кабинетіне кірдім, отыр деді, отырдым. Бала деді, бүгін мына Зиткин Яков екеуміз Тақиялы періште музыкальный комедия деген фильмді жазып, нүктесін қойып келіп отырмыз. Басты рөлді сомдайсың дейді.
Уйгу мен орыс эмеспін ғой, ертең ұят болады ғой, сенімің ұзақ дегілмесең деп. Естідің бе? Естідім, шық кабинеттен. Бірақ ертең сағат оннан қалмай кел деді. Сонымен жарайды деп кеттім. Ертеңіне келдім. Сол репетицияны мынаусын жасап. Содан съемка басталып кетті. Шәкен ағаммен бірінші танысқаным сол. Тайлақ, жуынып болдың ба? Сіз келсеңіз болды. Үйдің іші жайнап кетеді. Жайнауын жайнап тұрау, бірақ нәрсе жетіспейді. Білем-білем не жетіспейтінен. Білсең кездет. Актер Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облысының құрметті азаматы Әлімғазы Райымбеков фильмге түскен кезде 28 жаста болатын. Ақсақал бүгінде 80-нің екісіне толған. Орысша оқи аласың ба деп, енді судыратып оқымасам да оқиым деп сөйдем. Онда мына сценарий жаттаған күні келесің деп жіберді. Қонақ үйде жатып, бәлкі сценарийді жаттап, ой, дұрыс болды-ау деген күні келдім, келсем, творческий группа дейді екен, бәрі отыр екен. Ал енді айт деді, сонымен жаттағанымды айтып бермеймін, закрепить дейді екен. Ну, жарайды. Сонымен Павлов Алексей Егорович деген гример бар еді, а то надо гримировать деді, ну, пойдем деп, ертіп бар. Ана кісі бір қағаздарды алады, бүйтеді. Қағаздарды алып бүйтеді. Ох, 109 тон байдат деді. Сол 109 тонмен бояп алып келді, алып келді, закрепит деді. Кино әлеміне спорттың арқасында келген Тайлақ, Әлімғазы Райымбеков бұдан өзге 13-ке жуық фильмге түскен болатын. Осылайша алдыңғы буын өнер иелерінің көпшілігінің көзін көріп, өмірге деген көзқарасы өзгерген. Сондай-ақ оқу, білімге талпынудың артықшылығын түсініпті. Баяғыда Шәкен аға айтушы еді, өнер адамның құйрығында қорғасын болмаса ұшып кетеді деп. Сол қыздың сол ойы мен есімде қалды. Ешқандай мақтанбайым, кеудеме нан піспейді, ел қатарлы, сол баяғы қалпында. Бірақ бұл өмірге көзқарасым өзгерді, көрегенділігім өзгерді, табиғаттың сұлулығын, елдің соғуын, бұлттың жүргенін бұрын байқамайды екем, жұлдыздардың жүргенін бұрын байқамайды екем, қазір соның бәрін байқап, бағдарлап, табиғатты аялап дегендей. Сондай өнер адамның қасында жүріп, сондай қасиеттер пайда болды, көрегендігім өсіп. Кең пейілді аңғал азаматтың образы бейнеленетін тақиялы періштедегі Тайлақтың тақиясын актер өзі сатып алған. Ең қызығы Әлімғазы Райымбеков фильмнен соң басындағы тақиясын мүлде шешпепті. 80 жылдығында, 80 жылдың Дом кинода шақырды. Кәукен аға бар, Ермек бар, Бибігүл бар, Зейт Башаев деген азаматтар бар, өнер саласындағы азаматтардың бәрі бар. Ішінде мен ғана енді ақ қарға келдік. Сонымен ағаларды обслуживать еттім, арағын құйдым, шарабын құйдым, жүрдік. Сонымен Ким Ли деген бір художницалар болды. Дом киноға сахнаға шақырғанда балаларым айтқан, әке, мына тақияңды киме. Неге десең бұлған үш жұмапсыз ғой деп сөйледі. Бұны жарайды деп қалтама сап қойған. Бұнге ана кісілер сұрады, а вы почему без тюбетейки вышли на сену дейді. Мен айтам, нет, мені запретили деймін, қыздарым запретили. Как это так запретили? Да вот, грязный говорят деп тақияны алып көрсетіп ем. Ана қыздар жата жабысты. Подарите нам вот эту тюбетейку, а то вы сами одни. Одеваете, ходите, сами видите. А мы, дети, в музей поставим, пусть народ смотрит на вашу тюбетейку. Дима жил это, да.
тақияны беріп кеттім. Енді оғыстыр, обалы соғыстырге заказ беріп қолдан тіккен. Өрнектерін ана қыздар соған қызықты ғой деймін. Періште ұлына келін іздеу мақсатында тіпті медеуге дейін көтерілген Танапайдың образына ерекше тоқталған жөн болар. Көңілді кейіпкерлер сомдаудан алдына жан салмайтын Әмина Өмірзақованың қазақ кино өнерінен алар орны зор. Тақиялы періште фильм арқылы Әмина анамыздың бейнесін бүкіл ел таныды. Тақиялы періштеден соң он шақты фильмдерде түскені белгілі. Әмина апа туралы көп айтуға болады. Мен осы театрға келген уақытында, онда 20 жаста ғана болатын. Қазір мен сол Әмина апайдың жасына келіп қалдым. Заман дегеніне зымырап өтіп жатыр қандай. Әмина апа менің осы театрдағы анам. Ол кісі мені өзі ерекше жақсы көреді. Ерекше. Ол кісі театрға бір жас актер, актрисалар келетін болса, сұрайды, қай елдесің деп. Сосын айтамыз біздер. Сол мені сұрады, қай елдікісің деді. Мен айттым, Көкшетау. Ол өзіміздің сұлу, әдемі, тамаша Көкшетаудың қызы екенсің ғой. Сіңілі кеш болдың, онда сен менің сіңілімсің деп сөйтті. Сол ылғи мені сол Роза дембейтін сіңілі кеш дейтін. Сол кісілермен партнер болып жүргенінің арқасында осы халге жеттім десем, бір өтірігі жоқ. Кейінгі жылдары көп киноға түсті. Енді сол кездерде Әмина апамыздың енді даңқы, Әмина апамыздың енді сол кездегі тек қана қазақ елін емес. Неге барды? Шет мемлекетті көп жүрді. Шәкен Айманов екеуі киноларымен. Әмина Ерғожақызы Өмірзақова 1919 жылы Семей облысы Абай ауданы Қараул ауылында дүниеге келген. Театр және кино актрисасы, Қазақстанның халық әртісі. 1942-1949 жылдары Қазақ фильм студиясында қызмет атқарған. Қазақстан және Орта Азия республикаларының кино өнері бойынша өткен байқаудың бірінші сыйлық иегері. 1968 жылы түсірілген Тақиялы періште фильмінде Тана образын сомдаған. Алматы қаласында өткен Қазақстан және Орта Азия республикаларының 8-ші кино өнер байқауының сыйлығын алған. Сондай-ақ Отан, Еңбек, Қызыл ту ордендерімен және медальдармен марапатталған. 2006 жылдың 26 қыркүйегінде Алматы қаласында дүние салды. Екі ұл бір қызы болды. Кәмәси Өмірзақов жұбайы таланттың, енді таланттың шыңы болды ол кісі. Керемет ойнады, рөлдерді, бірақ ерте кетіп қалды. 50 жасында аяқ астынан марқұм боп кетті, ол дүниелік боп кетті. Ол кісі де өзі бір ерекше шынында да. Екеуі бірін-бірі осы толықтырып тұратын. Екеуінің өзінің қалжыңын көрсең. Кейінгі жылдары енді ол кісі біраз қиналды. Қиналғанда аяқ сол кішкене жүрінбей балдақпен келіп біздерге. Сонда сол осы Талас деген ұлы арқалап жүрді десем болады. Сонда айтатын, осы Таласымның 60 жасқа келген тойын көрсем, мен арманым жоқ дейтін. Шында да Таласының 60 жасқа толғанын көрді осы. Ой-бой! Ой-бой, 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 құдайым-ай, құдайым-ай. Жоқ. Жалғыз басты еркекін күні құрсын. Жанашыр анасы болу керек. Не болмаса, әйелі. Тура осы сақнада біз алға аш келген кезде, жаңағы Мұқағали Мақатаевтың Дариға жүрек деген поэмасы бойынша Райымбек ағамыз бір жаңағы содан алып бір спектакль қоямыз деп атты. Сонда маған да жаңағы бір роль жүріп қалды. Содан осы сахнада репетиция жасап жатқанбыз. Енді өзің аяқта сахнада жүргенде мына залда кім отырғанын білмейсің. Осы бір мына 3-ші ма 4-ші ма ретте отыр екен. Енді поэзия ғой. Жаттап алғанымда оу өзімше бір керемет оқып шықтым деп оқып біттім. Ай сен бала берге деп шақырып алды үшірге. Сен жанында Роза апамыз бар екен Әшірбекова. Сөйлеген кезде ай қайда шығып барасың деді. Жоқ апа, қайда шығып баратқан жоқпын дедім. Сөйлеген күлді. Ә деп. Әдемі күледі ғой. Күлді де ай. Ай мен саған жаңа сахнада қайда шығып барасың деп тұрмын. Неге асығып сөйлейсің деді.
Түнінген барып түсіндім мен жаңа. Бәрін айт та, бәрін айт. Сенің қуанышыңды қашан көремін? Қалжыңдаса беремін, қалжыңдаса беремін біз. Әмен өштік қоятын мен. Ой-бой, әй қисық мұрным кек балтың ба деп. Өз сонда едім, мені қисық мұрным дейтін.